Қайырлы күн, құрметті оқырмандар және әлеуметтік желі қолданушылары. Иван Шухов атындағы орталық қалалық кітапхана «Бір ел, бір кітап» акциясы аясында Бердібек Соқпақбаевтың кітаптарымен таныстыруды жалғастырады. Бүгін сіздердің назарларыңызға «Өлгендер қайтып келмейді» романын ұсынамыз. Кітап 3 бөлімнен тұрады. Автор әр қайсысын бірінші дәптер, екінші дәптер, үшінші дәптер деп саралаған. Шығарманың композициясы жинақты, жұмыр. Әр дәптер өз ішінен шағын-шағын көріністерге бөлінген. Жалпы Бердібек Соқпақбаевтың стиліне тән ықшамдылық, жинақылық сипаттарын бұл туындыдан да айқын аңғаруға болады. Шығарманың негізгі кейіпкері Еркін Мамырбаев. Онымен бірінші дәптерде 15-16 жасында танысамыз да, үшінші дәптердің соңында 30-ға шыққан кезінде қоштасамыз. Барлық оқиға Еркін атымен баяндалады. Жақсылық, жамандық атаулыға Еркін көзімен баға беріледі. Дәлірек айтқанда, роман өзегі Еркіннің бастан кешкендері, қалыптасып жетілу жолдары. Өлгендер қайтып келмейді жастық дәурені соғыс жылдарымен қабаттас болған ұрпақтың өмірі, тағдыры жайлы роман. Алғашқы бөлімдегі Еркін қазақтың қара домалақ құлдарының бірі, еті тірі, намысқой пысық, шешен бауырында, аяқ астында өсіп келе жатқан. Осы кезде соғыс аталап етіп, ер азаматты майданға ала бастайды. Еркіннің ағасы Сәрсебек енді ғана қосылған келіншегінің көзін жаудыратып, әскерге аттанды. Сол күннен бастап үй ішінің ауыртпалығын, жеңгесін жат көзден, бәле жаладан сақтау Еркін мойнына түскен салмақ. Екінші дәптерде Еркін басынан бір қыдыру оқиғалар өтеді. Денсаулығына байланысты майданға жөнелтуге жарамаған Еркін енді шалғайдағы Сарыбел ауылына барып мұғалім болады. Бұл жері тіршіліктің соғыс кезіндегі ауыр өмірдің бір талай тәлімін алған. Өлгендер қайтып келмейді романының сюжеті негізден Еркін Мамырбаевтың өмір жолының ізімен өріп отырады. Барлық әрекет Еркін төңірегінде жүріп жатады. Бұл жайлар шығармаға тізбектеме, өмірбаяндық сипат берген. Студент Еркіннің өмірі соғыстан кейінгі ауыр жылдардағы студенттің өмірі, оқиға қабылдауға, оқытуға, тұрмыс тіршілікке күлкілі жайлар мол. Адамды ойлататын, еріксіз күрсіндіретін халдерді жазушы көз алдына алып келеді. Үшінші бөлімнің бірталай беттері Еркіннің шығармашылық барлау кезеңінде әдеби ортадағы алғашқы қадамдарына арналған. Күнделікті жұмысына, киностудия қызметіне байланысты дәл табылған детальдар, қызықты суреттер, сәтті персонаждар бар. Кітап стиліне зер салыңыз. Ақ қағазға қара қарындашпен сызып түсірген суретте айқын бейнелер көз алдыңызға келеді. Мағына тереңдігі, мазмұн тереңдігі бар. Назарларыңызға рахмет. Сау саламатта болыңыздар.